Саусағынан балтамған жас суретші Айнагүл Кемелжанқызы бүгінгі көрмеге 5 бірдей су жаңа туындыларын ала келіпті. Олардың барлығы да киізден жасалған. Тынымсыз еңбектің арқасында бүгінгі байқауға қатысып үлгерген ол, 6 жасынан бастап сурет салуға машықтанып, әжесінен киіз басу өнерін шебер меңгере білген екен. Бұл жұмыс жалпы гобелен техникасында орындалған болатын. Онда ең үстінде шаңырақ бейнеленген, ол шаңырақ қазақ халқының бір тұтас, жаңағы ауызбіршілікте бір мемлекетте өмір сүріп жатқандығын белгісі болып келеді. Одан кейін жаңағы күн бейнеленген, бұл күн қазақ халқына, осы Қазақстан Республикасына күннің сәулесін шашқандығының белгісі. Қыран құс бейнеленген, бұл қазақ халқының еркіндігінің, бостандығының символы ретінде бейнеленген болатын. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының жанынан ашылған колледждің түлектері бұл фестивальға белсене қатысуда. Жас өнерпаздың бойындағы талантын ашып қана қоймай, болашақта оның танылуына да септігін тигізетін бұл байқау өткен жылғы додадан ерекше дейді ұйымдастырушылар. Биылғы самғау 2013-тің ерекшелігі алдыңғы бірінші өткенде бізде 2011 жылы ол кезде кескіндеме және мүсін бағыты бойынша болған. Биылғы ерекшелігі сол сәндік қолданбалы өнер бағыты бойынша ерекшеленеді. Сонан кейін 6 номинация қойып отырмыз. Теріні көркемдеп өңдеу, ағашты көркемдеп өңдеу, металды көркемдеп өңдеу. Жалпы сәнді қолданбалы өнер бойынша 6 номинацияны көздеп отырмыз. Қазақтың өнерлі ұл-қыздары шетелдің жас өнерпаздарынан артық болмаса кем емес дейді Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының ректоры Арыстанбек Мұхамедиұлы. Оның айтуынша, биік белестерді бағындырғысы келетін жастарымызға мұндай тәжірибе алмасу кездесулері өте пайдалы. Қазақстанда жас таланттардың дамуына барлық жағдай жасалып жатыр. Неге десеңіздер, қазіргі кезде біз көптеген атақты суретшілерді мастер-классқа шақырып жатырмыз. Көптеген халықаралық осындай фестивальдарға қатысу үшін біз жас таланттарды шығаруға біздің кеңінен мүмкіндігіміз бар. Осы самға фестивалінің өзінің өтіп жатқаны әрине білім ғылым министрлігінің бір ерекше көңілімен, ерекше бір қолдауымен өтіп жатқан үлкен шара. Естеріңізге сала кетейік, киіз бен теріден тоқылған бейнелер мен суреттерді тамашалағыңыз келсе, бұл көрме 20 қыркүйекке дейін жалғасады. Өтетін орны Алматы қаласындағы Қазақстан Республикасы Тұңғыш Президенті қорының мәжіліс залы. Келемдеушілерге есік ашық. Самат Нұрланбекұлы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.